Эфристалай қарай ұлантауыз, ардақты телегөрішілер, Құтман таң, дағы бір жолы. Жалпы бізді көріп жатқан телегөрішілер үксе Құтман таң деп айтамыз. Маңдайыңыздар жақсы болса керек. Анымен қатар біз көтерінкі маңайығы, көтерінкі деңгерге жеткіргенге әрекет жасайыз. Анымен қатар бүгін әлбетте жалпы ораза қарып жатқандардың оразасы қабыл болсын дейміз. Бүгін кешінде дәл ұшыл ифтарға эмне қылсам, таттулардың арасынан қандай демнен таңдап жесем дегендер үшін бүгін жақсы тема болуы керек. Ал туралы кесіптен таныстырады. Ну а сестры, узгучо бардыгу сүйүп жеген макарон статуларын азыр кучурда биргеликте козуп жасайлдеп тұрабыз. Ал эми келген коногу сестрдү Сова кондитердик үйүнүн негиздөөчүсү Марисабель Каримова келген учур. Саламатсызбы, кандайсыз? Кош келипсиз. Рахмат. Манайыңыз кандай, жакшыбы? Жакшы. Баштаганда эле макарон сторду жасоо идеясы негизи эле качандан башталды, кантип баштадыңыз? Мен өзім негізі кондитер емесмін по профессии. Мен специализациям журналист. Кесіптешіз. Анан мен декретте отырып қалдым 6 жыл. Ошол уақытта мен өзімді іздеу әрекетінде болдым. Болчумын. Арғандай тармақтарды жасап көрдім, өзімді сынап көрдім. Аяғында ошо кондитерскийде өзімді таптым десем болот. Анан макаронс менен уже почти 2 жыл болуп калды. Анан өзімдін жеке эмемди кондитерскийде ачканыма кичине кыргызча татаалыраак болуп атат. Аралаштырып ураарыңыз. Вот ошо 8-9 ай болуп калды го дейм. Ошо Сава кондитерский. Бир жыл жүзө болуп калып турганда. Буюрса. Журналист кесип калдыбы ошону менен? Калды. Негизи иштедиңизби? Иштедим, иштедим. НТС-те деле иштегем 15-чи жылдары. Именно новостнойдо иштегем да. Корреспондент болуп, КТРКда иштегем. Ал студенттик кездер болчу, как практика, бирок иштегем. Ошо сен анда Америкада иштеп келдиң. Айтор жумуш бар экен. Ошондо салыштырмалуу кондитердик жумуш менен журналист кесипти алганда көбүрөөк бул жака басым жасайт окшойсуз азыркы тапта. Бул эми хобби болуп кетет да. Анан буюрса мен негизи аябай кичинекей кезимден бери кыялдангам журналист болуп Екатерина Андреевнадай болсом деп. Эми билбейм, кыялым орундалат деп ойлойм буюрса. Балким блогердик кесип менен бул жакты салыштырасыз. Балким. Азыр бул жерде бизде макаронстардын креми коюла элек түрү, э? Азыр крем коет окшойбуз, ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Азыр деген эми перчатка кийбей эле коеюн, э? Клиенттер үчүн эмес да. Бул деген крышечка, шапочка болуп эсептелет. Бул деген аябай капризный десерт негизи өзү. Именно ушул крышечканы жасаш үчүн көп убакыт да кетет, анан көп энергия да кетет да. Анткени бул эң негизгиси нерв деп айтып коёбуз. Бүгүн бул ошол определённый градуста нормальный бышса, эртең күнү бышпай калышы мүмкүн. Ушундай да. Ар кандай эмелери вкустарды жасаса болот, ошондой эле өңүн деле ар кандай кылса болот, какао кошуп шоколадный кылып койсо болот. Ар кандай формада эметсе болот, мындай кулактарын чыгарып мисалы үчүн. Да ушул камырларды өзгөчө макаронсуну айтышат да көп. Өзгөчө ошо YouTube-тан карайбыз, бир жерден барып мастер-класска катышып келип үйрөнүп келсең, бирок жазай келгенде алдай нерсе чыкпай калат деп. Мүмкүн билбейм, сырларын бөлүшпөй, акырын бекитип айтпай коесуздарбы же ушул жагын кандай кыласыздар? Өзгөчө сыры эмнеде? Өзгөчө сыры бул туура биринчи градусту туура тандап алуу. Анткени бул комнатанын ичиндеги канча адамдын көптүгүнө тоже влияет. Если бүгүн 20 киши бир комнатада болсо, может нормально бышат, эртең 10 киши болсо бышпай калышы мүмкүн. Ушундай. Влага тоже влияет. Нымдуулук. Нымдуулук. Ооба. Анан мына эң негизгиси бул юбочкасы деп коет. Ушул чыгыш керек. Көптөрдө чыкпай калат ушул. Ушуну мисалы салып ышыра турган өзгөчө формасы барбы же өзүңүздөр ылайыктап жайып? Өзүбүз эле кол менен эле трафарет бар, ошого ылайыктап эле жаябыз. Юбочка деп атпайсызбы? Анын эмне кереги бар? Во-первых, бул жок болсо ичи бышпай калышы мүмкүн. Бул обязательно чыгып туруш керек. Кээ бирлердики бияка сыртка көп чыгып калат, кээ бирлердики вообще чыкпай калат, ар кандай болот да. Идеальный формасы бул ушул да. Чыгып туруш керек. Азыр крем коебузбу ошондо буга? Ооба. Буну коробкага салып алсак болобу? Столго койбой же кандай кылсак болот? Хорошо, көрүнсө коробкага сала берем. Негизи кандай түрлөрү бар? Анан жалпы бул жерге эми креативдүүлүк керек болуш керек, э? Эмне аралаштырат, эмне анан эмнени аралаштырганда мен ойлойм, татуулардын баарын бири бирин аралаштыра берген дагы болбойт болуш керек же. Ооба, ооба. Обязательно. Кайсы кошулат, кошулуу тууралуу. Составды айтам, айта кетсем, бул шапочка деген сахарная пудра и миндальная мука.
Қырғызша қандай болады? Миндаль. Жоқ, сайлман айтамыз, мен бәрін түсінемін бұлар сені. Ола, майдаланған сахар и миндальная мука. Основасы ошол. Анан кейін жұмыртқаның ағын белокту, меренганы сбивать етеміз сироп менен. Ошол да ең негізгі, ошоны правильно сбивать етсең еле, бұл правильно шығады да. Бұл нәрсені сіз жасауны қайдан үйрендіңіз өзіңіз? Мен негізі өзім іштегем. Бір жылдай ошол Бишкектегі кондитерский студияда шеф-кондитер болып іштегем. Ошол жақтан өзімді... Бұл крем, бельгийский шоколад, сливки. Бұл атайын дайар түйді түрде сатылау? Жоқ-жоқ сатылбай. Өзіңіз дайардай? Өзіңіз дайардай біз. Жасаватып айта кетсеңіз. Бұл кремді? Бұл кремді сливкені қайнатып, анан ганаш деп қойып, бельгийский шоколадты қошу керек. Анан бұл баяғы арғандай түріне арғайсы кремді қойыстар? Ола, ола, обязательно. Если фисташ қолсы, фисташ қолы. Сенің көрсі Мұн жасау алдыңыз, нерттерді кетірдіңіз, аншамыншасы күйіп өрттім кетті ол бойы қалды, барып жолдошыңыздың мейсін жеп келдіңіз. Анан кейінгі етап. Кейінгі етап, обязательно дал келіш керек бір-біріне, бір өчің, бір өгішінке бол бұш керек. Бұл дәлі обязательный етап. Анан крем бір суткадан кейін стабилизация болып өзіне келет, андан кейін ана алып тұрып насадқа қылабыз. То есть, ортосында ле көп өлчөмді қойлады екен? Аз қылса дәлі олады, көп қылса дәлі олады, бірақ біздің именно... Құшағының ұшында дайар крем шыл бұл? Ола, бұл ұжа башқа түрі, бұл сникерс. Бұлда деген қошылмасы арайқсалай паста бар. Арғандай олады. Бұл жерде 8 түрі, 8 түрі арғандай. Фисташка, клубник арғандай бар да. Бұл жерде мен азыр бір еле кремді алып келдім. Аран ішіне деген шоколад құйып қойыңыз. Қайшы бар білі? Жоқ бұл сілер жақында дай? Біз қайшы сұран алаз, рәй, бізге алып келген шында. Мен құшаштық көрсім болу? Қайсыл жағына құш керек? Бұға құш керек пе? Бұға құш керек пе? Без разницы, өкөйін. Ортосынан түз қармайсын өндіп қолыңызды. Мұндай. Бір растаянеда, и просто қату қолыңыз менен бір сығышыңыз керек. Бұғадаға. Ішіне көрік алып алыңыз кремді. Дағы. Жетті құшайда, ола. Сіз көрес бөй мүмкін, Расыл Бұрса? Жасап көрейм бе? Оқшаш тұрып көріңіз үші. Біз аға чейін қайчы сұран алып, бізге қайчы өріп қойсоңыздар, келіңіздер. Бұл кремді жасағандан, жуырғандан кейін бір сутқа тұрш керек едіңіз, әді? Ола, 12 сағаттан кейін емес тұрш керек. 12 сағаттан кейін емес. Бұл ұшында шоколад, бұл кремді ортасына құяуыз да, егер адаш басам. Ола, ола. Бұл қол қолбады? Тұра жолдық шүйте? Қақшы олды, ең. Мұндай нәрсен жасағандан жегін келеткен дұрыс айты. Бүгін ороз ағарма отқандардан алдын ала кечірім сұрай ле, мұндай таттулар менен ертең менен ерте... Бұл деген клубника. Оны үстіне қошауыз пошында азыр, е? Ичіне, ортасына қошауыз, анан кіршқасын жалауыз. Бұның негізі баяғы өзіңіз айтқа болыңыз, форманды алып келтіріш керек, қиыншылықтар болады, анан кейін үйрені үшін, мысалы, оқушыларыңыз талып үйреті өсті, сіз? Қанша уақытта толық үйреніп шығышады қыздар? 12 күнден 15 күнге чейін уже толық үйреніп шығышады. Качествоны аялай қарап, качествоменен жақшы уже іштегенде үйреніп шығады. Бірақ скорость, чтобы быстро бат-бат дайырдаш үшін аларға минимум бір ай керек қол. Тәжірибе арқылы келеді? Жоқ, андай емес. Келмесімен көргіз айын, ауа. Сіз өзіңіз әлі баштап кеттіңіз қандары қалып тұр өлі. Так, монитор бұны ортасына кергіземіз. Ичінде қалыш керек бе? Ох, ичінде қалыш керек, ауа. Чықпаш керек негізісіне? Ауа, чықпаш керек. Анкен чығып қалса, шапочкаға тиетті, ама шапочкан түйіні. Андан кейін бұл деген жүткәсі бар да мұн ішінде. Бетінен тешіп шығып қалады. Шапочкан тешет. Бетінен шықпаш керек. Бұл тешкенді кішіне тұра мез тешіліп қалған оқшайды мұның ортасы. Мұна әмет көрсеңір болады өзің. Мен қол мен әлі жұлып салдым, қайша алып көрген шедеп үші. Мұны ішінен кергізіп, анан кейін басыңыз. Мен күшінде қалай өрсін.
Сұраны. Болды. Емі екінші қабатын үстіне қой олсы? Ой, үстіне алып тұрып. О, башқа түсмерен жағып салсам не алып түсін? Еште қолбай? Еште қолбай ба? Бір үшінді көрбай ба, жоқын үшін? Опа. Қаншалық басыш керек үстіне? Ешінелі басып қойсың ғыр болады, ең үшіндай? Жетеді, үшінші. Ардақты көрішілер, әзір біз өзіңіздер бардығы сүйіп жеген макарон статуларын кремін қойып жатауыз. Әмеге ақ кетті. Кешірім сұрайын. Бұл фисташқа, ә? Бетіне сүрет тартса да болады көрі, әмі? Шыл, мұн алыңыздағы айтып әрбейсіп бір қайсыны әміне қыл қандай жазадыңыз, әміне қоштыңыз. Бұл сникерс, ішінде деген кремге арахисовая паста қошылған. Ортасында, біз клубника салбадық қой, амының ортасында деген карамель, өз-өз дайырдай санынделе, и арахис, карамель бен арахис аралышқан. Азыр орызу үшірінде финики в шоколаде салып қойғымыз, бұл бонус қатары кетеді. А, ішінде құрма бар, так, бұл... Бұл клубничный, как раз азыр біз жазағандай. Крем да ұшындай? Крем ұшындай. Негізі дайар болғандың кен, бұл дәрі 12 саат тұрыш керек холодильникте. А, мұл 12 саат тұрыш керек бе? Азыр мұндай жесіңер, бұл дамы анча чықпай қалады. Бұл қат торт сияқты, пропитка болыш керек. Сүмелікті өлі жазылады тұрмай бе? Креме өзінше бір сұлға дайыр болғандай да. Андан кейін алып, анан 12 сааттан кейін украшение қылшатты, арғандай. Сүрет тартса болуды, шоколад теретіп малып қойса болуды, үстіне арғандай пасыпқаларын сейп қойса болуды. Бұл деген кокосовый шоколадный крем. Бұл жерде азыр біз белый шоколадменен жазағамыз, бұл молочный шоколадмен жазалады. Ичінде деген кокосовай стружкадан тоже начинка жазалған. Бүт барын өз дайырдайыз. Үстіне сепкіліп қойдыңыз әне? Ичінде деген ошол начинканы салып, анан үстіне деген шоколадға малып, кокосовай стружкадан сеп қойғымыз. Бұл жағы сұртқа формулиясы негізі креативділік өз жараш екенде, әргім арағандай қылып. Бұл деген карамельный. Бияқа деген карамельный сироп қошылады кремге. Ан ішінде олса карамель тоже өзі жазайыз, анан попкорн үшіне сеп болғымыз. Сачитания, әрбір әменін қырыз яқында өліп білбейм, сачитаниясы болшы керек. Дәл келіш керек, ә? Айқалышты болмыз. Айқалышты ролы. Так, бұл болса фисташка малина. Кремге фисташкалай паста қошылады. Итальянский, біздің бүтелі сырйо, көйіншесі 90% әмеден келеді. Четөлгөден келеді. Четөлгөден. Ішінде деген малина. Қазір біз бәқа клубника салық, мұн ішінде малина бар. Қымбат дегенде ұшында бағасы қандай олатады? Бір штугу 190 сом. Штуктап сатастар ба, ә? Негізі біз штуктап партнерлорыз бар. Бұл кофейня, ресторандар, маркеттер. Ошаларға штуктап береміз. Біз 140 сомдан береміз аларға, аптовый басы. Алар деген 190 сомдан сатшы. Коробканы ішінде қанша олады? Коробканы ішінде 8 штук болады. Коробканы өзі 1400 сом тұрады. Егер де біз бір данасын жейін қаласақ, демек ошол сіздер тарқатқан кафелерден барып кесек болады. Анан ақырқы уақыттарда, айрықша ақырқы жылдары десек бе, макарон саяуай білбей, мұрдағыдан дағы мұндай трендке шықты деп айтсақ та жаңылшпай бізе, қыздар мысалы, нен қалайсың десе, макарон көп ұшынды башташты қой, бұн неден болды да ойлайсы? Анткені конкуренция көп болды, көп кіші көп емес, бізде бір-екі саналы өле бір төрт әмені білем, кондитерскейді білем, бізменен чоғы да, уже төрт. Ошылор аявай басым жазап макарон жазайыз. И бір-бірменен прям атандашып да. Анан ойлайым, көптер деле бұн жазай албайды. Төртті мысал үшін бір көріп, екі көріп жасаса болып, бұл аявай капризіні болған үшін көп кеші жазай албайды. Анан ошын үшін аявай емел өліп оқшайды да. И вкус башқача болып мұны өзі дамы деп көргімесің көрді тұра? Мен деп көргімесің, тап тәкір. Анан, сіз анда бүгін оз ашқанда сөз түрді дешіңіз керек. Анан, реклама да айывай жақшы да, бұл подари коробочку своей любимой девушке деп, реклама айывай еметіп, шол трет болып қолған. Жаштар арасында. Ола, жаштар арасында. Анан, өзіңіздерің кондитерді күйде бұл макарон сан тұшқарқыдағы башқа татулар жазайсыздар бі, жоқ, ұшыл бақытқа чейін макарон әлі жазап келгенбіз. Анан, мұна бұйырса торт жазап баштадық. Екі күн болдыға дейм. Макарон торттардан ба?
Жок, торт. Өзінше. Кадимки торт, да? Кадимки ле торт. Ал қандай торт-торды жаза баштадыңыздар? Любой сложности. Детский деле, двухъярусный деле. Тойлорға дағы жаза бересті, да? Анан бұл жұмышты ең башында бизнесіңіз башталған ұшырда, өзіңіз айтып отырсыз, бұл аябай татал деп, ұқшашпай қалады деп. Анан плюсқа емес, тескерісі қайра минусқа кетіп қалған ұшырлар болды өлемдей. Ұқшашпай қалып жазағандар қайра сатқанға емес, өзіңіз жеп дегенге тура келгендер. Азырды ұшында? Ал күн алыс еле болып тұрады алды андай нәрсе. Бірде болады, бірде жоқ. Бірде жоқ. Бұл аябайымдай. Көрінгендей айтылғандай оңой емес та. Бұл ішкі кухнясы аябай эле татаал. Түшүнүктүү. Рахмат чоң сизге, ыраазычылык билдиребиз. Эми көрүшүлөрүн дагы бирге табитин ашып жибердик окшойт, э. Бүгүн ооз ачканда көрүп аткан көрүшүлөрүбүз дагы сөз түрдө айтып окшойт. Бүгүн сөз түрдө макарон сатып алып жебесем болбойт деп. Сизге эркин микрофон берели, Элиске бүгүн каалоо тилегиңизди айтып, Рамазан айы менен куттуктап өтүңүз. Урматтуу кыргыз элим, биринчиден Рамазан айы менен куттуктайм. Кармаган орозуңар кабыл болсун, тилегиңер баары орундалсын. Айрыкча жаштарга айтып кетмекчимин, өзүңөрдүн кыргыз тили аябай татаал болуп атат. Жакшы көрүп айта бериңиз, үйдөгүдөй эле сүйлөй бериңиз. Кыялыңарга жетүү үчүн эч качан кеч эмес. Мен 95-темин дегиз. Мен 40-ка чыктым, анан мен действительно 28 жашымда баштадым буну. Азыр Марсабель 85-те. Вот, азыр деген жаштардын көбү мен байкашымча 16-15 жашында эле уже иштеп өзүн изденүүдө аракет жасашат. Айтмакчымын, токтобогула, аракетиңерди жасагыла. Бүгүн болбосо эртең, эртең болбосо бүрсү күн. Сөз түрдө жетесиңер өзүңөрдүн каялыңарга. Рахмат чоң сизге, ыраазычылык билдиребиз. Ардактуу көрүүчүлөр, эфирибизди алдыга улантабыз. Ал эми бизде бүгүн конокто өзгөчө сонун таттууларды, макаронстарды жасаган, тагыраак айтканда, кондитер Марисабель Каримова болгон учуру. Ал эми биз эфирибизди алдыга улантабыз. Дал ушул таттуулар жөнүндө сөз кыла эле, анын артынан Улай ашкана берүүсүн көрсөтөлү сиздерге, андан соң кайрадан көрүшөбүз.